Баяу бір жел соқса пайдаладан шарпылып өне бойға, бал сезім бағыштабай малаған бағымау менде бойла, даламның ергесі елік мүсін Сіздермен менің есімім Құрманбай Аружан, мен Сәдуақас Сәкебаев атындағы мектеп гимназиясының 8-ші сынып оқушысымын. Кеген ауылының негізі 1841 жылы қаланды. Талайды тамаша табиғатымен тамсандырған Керегет ауылы Кеген өлкесінің тарихы өте тереңде жатыр. Сонау Сақ пен Үйсін заманынан бастап алатын бұл ауылдың негізі 1841 жылы қаланды. Ауданның қай жеріне барсаңыз да тұнып тұрған табиғат, мөлдір бұлағы, көбік шашып аққан тентек өзені, саф та таза ауасы кімді болса да өне бойын сергітіп, табиғаттан ләззат алатыны сөзсіз. Бұл табиғаты өлкенің тарихы да бай. Бұл өлкеден сал серілер, ақын жазушылар, ғалымдар, күміс көмей әншілер, күйшілер шыққан. Тау тұлғалы азаматтар елін, жерін жаудан қорғап, олардың ерлігін аңызға айналдырған, есімдерін ауыл көшелеріне берілді. Соның бірі Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев атындағы көше. Қайран ана малынып қара терге, таңертең 1912 жылы 12 қаңтарда Жетісу губерниясының Верный қаласында Минли Ахмет және Зәуре Қонаевтардың отбасында 3-ші баламен алғашқы ұлы Дінмұхамед дүниеге келді. Дінмұхамед Чернышевский атындағы номер 19 мектепте оқыған. 4-ші сыныпты бітіргеннен кейін Қонаев Алматыдағы қазіргі кондитерлік фабрикасының аумағында орналасқан номер 14-ші 9 сыныптық мектепке ауысады. 1931 жылдың жазында Дінмұхамед Қонаев Мәскеу институтының Тау-Кен факультетіне оқуға түсу үшін КСРО-ның астанасына комсомол жолдамасын алады. Мәскеуге қазақ жерлестерінің көшбасшыларының бірі болып тоқтайды. Қонаевтың туған туыстарының естеліктері бойынша бұл жылдар жас жігіттің өмірбаянында оңай болған жоқ. Студенттік стипендия күніне 3 рет тамақтануға және киім-кешек сатып алуға ғана жеткілікті болды. Көмекті үйден күтуге тура келмеді, себебі институтта оқу кезеңі республика мен елдің өміріндегі қиын кезең, мәжбүрлеп ұжымдастыру кезеңіне сәйкес келді. 1936 жылы дипломын үздік қорғап, Дінмұхамед Қонаев оқуын аяқтап, кен орындары пайдалану жөніндегі Тау-Кен инженері біліктілігін алады. Қонаев еске түсіргендей, 1937-38 жылдардың қуғын-сүргін нәтижесінде Кеніш пен Балқаш басшыларының, сондай-ақ білікті мамандардың көп бөлігі жазықсыз тұтқындалып сотталған болатын. Алматыда алғашқы еңбек демалысында жүрген кезде Дінмұхамед Қонаев сол кездегі совхоздар халық комиссариатының есепшісі болып жұмыс істеген өзінің болашақ жары Зухра Яловамен танысады. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев білімді саясаткер, мемлекет қайраткері, 3 мәрте социалистік еңбек ері, техника ғылымдарының докторы, қазақ еліне зор үлесі тиген азамат. Дінмұхамед Ахметұлы ел басқарған жылдары қазақ жерінде 43 қала мен 68 жұмысшылар кенті салынды. Оның ішінде қазіргі таңда да өнеркәсіп орталықтары болып саналатын Екібастұз, Шевченко, Теміртау, Кентау, Жаңатас, Арқалық, Рудный қалалары да бар. Бұның арқасында халықтың ахуалдық жағдайы жоғарылады. Дінмұхамед Қонаевтың кезінде өндірістік сала 70%-ға дамыды. Оның ішінде өнеркәсіп 9 есе, ауыл шаруашылығы 6 есе, құрылыс саласы 8 есе өсті. Сондай-ақ Дінмұхамед Ахметұлы Алматы қаласының инфрақұрылымының дамуына зор үлес қосып, медеу спорт кешені, Көктөбе телемұнарасы, ұлттық кітапхана және тағы да басқа ғимараттар бой көтеріп, қазму-дың жаңа корпустары салынып, қонақ үйлер салынды. Ол тек ішкі экономиканы ғана дамытып қоймай, сыртқы экономиканы да жүргізіп отырған, және оның айқын дәлелі Леонид Ильич Брежневпен тығыз байланыста болуы және соның арқасында өз саясатын жүргізе алуы. Кемеңгер тұлға тек өнеркәсіпті ғана дамытып қоймай, спорт, білім, сауда, құрылыс салаларында дамытып, өнер сүйгіш болғандықтан өнерлі де талантты адамдарға қолдау көрсеткен. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың еңбектері мен еліне тигізген үлесі оның халықтың баласы бола білгендігінің айқын бейнесі.